армысыздар, эфирде эксклюзив. Сіздермен мен Гүлжайна Өмірбек. Бүгін бізде қонақта туристік қамқор қорының директоры Асылхан Есілов. Асылхан Есілов Боранбекұлы. 1984 жылы 12 қазанда Целиноград қаласында дүниеге келген. Қазақ гуманитарлық заң университетінің түлегі, PhD доктор, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясын тамамдаған. 2006-2015 жылдар аралығында Қазақстан Республикасы индустрия және жаңа технологиялар, Қазақстан Республикасы туризм және спорт министрліктерінде түрлі қызметтер атқарған. Ал 2016 жылы тамыз айында туроператорлар қауымдастығының атқарушы директоры болып тағайындалған ол, сол жылдың қараша айында туристік қамқор қорының директоры болып бекітіледі. Асылхан Боранбекұлы, қош келдіңіз. Шетелдік туристерді сақтандыру жүйесі іске асырылғанына биыл 2 жыл болды. Қандай жұмыстар жасалып жатыр? Рахмет, Гүлжайна. Туристердің кепілдік беру жүйесі 2016 жылдың қараша айынан бастап күшіне енгізілді. Қазіргі таңда жұмыс атқарылып жатыр. Туристік сезон алдымызда, және көп туристер Қазақстанда звандап жатыр, сұрап жатыр, қандай кепілдік береді туристік қамқор, қалай демалуға болады, қайда баруға тиісті енді осы туристік сезонда. Және туроператорлармен, туристік агенттармен жұмыс атқарылып жатыр бізде. Осы бағытмен жұмыс істейміз қазіргі таңда. Жаз келді, алыс жақынға демалатындардың саны артады. Отандастарымыз алыс сапарға аттанарда туристік компаниялардан туркод талап ету міндеттелді. Бұл қаншалықты іске асуда? Дұрыс, зам бойынша әрбір турист шетелге шыққанда демалуға, туристік фирмаларда путевка алғанда туркодты сұрайды. Туркод біріншіден бұл сіздің туристердің үйге аман оралу кепілдігі біріншіден. Екіншіден бұл дұрыс демалатын, сіздің туристердің дұрыс демалу болғанына кепілдік. Қазір таңда әрбір туристік фирма заңнама бойынша жұмыс атқарылса, туркод береді. Корпоративтік қорға бүгінде қанша туроператор мүше, және оларға қандай талаптар қойылады? Сол бірінші 2006 жылдың 7 қарашадан бастап 46 туроператор енгізілді, және 12 туроператор әуе кемесімен жалданушы. Олар чартер дейміз. 12 туроператор Қазақстанда чартерді жалдауды туристерді апаратын. Бұл Түркияға, Египет, Таиланд, Біріккен Араб Эмираттары. Және қазіргі таңда туристік нарықта бірнеше туристік фирмалар бар. Туристік қамқорға қатысқан жоқ, бірақ біз ойлаймыз енді заңнама бойынша әрбір туристік фирма қамқорға қатысу тиісті. Ал үкімет тарапынан қандай қолдаулар көрсетілуде? Мемлекет жағынан туристік қамқорға мемлекеттік бюджеттен ешқандай қаражат бөлінбейді. Бұл енді бизнестің жауапкершілігі. Туристік қамқордың бойынша, біз қамқордың ішінде туроператорлар жауап береді осы туристеріне. Бұл банктік кепілдік. Бұл туроператор әуе кемесімен жалданушы 36 миллион. Және туроператорлар регулярный рейс дейміз оларды. Олар 12 миллион кепілдігі бар. Жалпы қорға тіркелу үшін қандай талаптар қойылады, және міндеттері кепілдеме сияқтыларға қанша қаражат кетеді? Заңнама бойынша 2 міндеттеме бар туроператорларға. Бірінші бұл банктік кепілдік. Айтып кетейін, бұл туроператорға 5 мың айлық есеп көрсеткіші, бұл 12 миллион 2018 жылда. Және туроператор әуе кемесімен жалданушы
15 мың айлық есеп көрсеткіші, бұл 36 миллион тенге 2008 жылда. Және екінші міндеттеме, әрбір туроператор туристік қамқорға 0,5 айлық есеп көрсеткіші төлейді. Қазіргі таңда бұл 1200 теңге. Негізі осы уақытқа дейін қаншама оқиғалар тіркелді. Бір мысал келтірсек, Түркияға демалуға барған қазақстандық турист уақытылы жаңағы елге жете алмай қалып жатқан жағдайлар көп кездесті. Осындай жағдайға жол бермес үшін қандай шаралар жасалып жатыр? Туристік қамқор, туристік кепілдік беру жүйесі бірінші рет Қазақстанда енгізілген. Бұрыннан мен жаңа айтып кеткем, қандай жағдайлар болды. Туристік фирмалар банкротқа ұшырап, және басқа да жағдайлар біздің отандастарымыз шетелде қалып қоятын. Басқа қандай жұмыстар жасалып жатыр? Халықаралық қатынасымыз енді кішкене күшейіп жатыр. Біз Ресей Федерациясының Турпомощ деген туркөмек бар, осындай ассоциация, туристік қамқор сияқты. Олармен меморандум қол қойдық. Және қазір таңда біздің мәлімет бойынша 2007 жылдың қорытындысы бойынша ең курорт қазақстандықтар сүйетін бұл Түркия. 2017 жылға 312 мың адам шетелге шыққан демалуға. Енді туристік қамқордың бойынша. Және сол Түркия бірінші орында. Түркияның туристік фирмалардың ассоциациясы бар. Турсап дейді оны. Олармен қазір біз қатынасамыз. Және осы шілде тамыз айында меморандумға қол қойды көтілуде. Содан кейін екінші бағыт. Қазақстандықтар шетелге демалуға баратын бұл Біріккен Араб Эмираттары. Олар менде қазіргі таңда жұмыс атқарылып жатыр. Үшінші орында Таиланд корольдігі. Олар менде қазіргі таңда жұмыс бастайын деп жатырмыз. Және Египет. Осы төрт бағыты бойынша, біріншіден осы 2018 жылда біз жұмыс жүргіземіз. Шетелдегі демалыс кезінде тосын жайтқа тап болмаудың қандай жолдары бар? Ең бірінші, біздің отандастарымызға шетелге демалуға бару үшін туристік фирмалардан бару керек. Бірнеше оқиға, бірнеше жағдай болды. Бізге ондай мәлімет келеді, естейміз, звандайды, айтады бізге уәкілетті органы мен сыртқы істер министрлігімен біз байланыстамыз. Және қазір модна қақ болды ғой енді бүкіл әлімде. Booking бар, және онлайнда әуе билет сатып алады, и солай барады. Бірақ олар үшін, туристердің құқықтарын үшін ешкім жауап бермейді. Олар өздері, тек қана өздері. Біз енді тағы бір рет айтамыз. Шетелге демалуға барғанда туристік фирмалардан путевка алып, туркод сұрау керек. Туркод болса, әрбір жағдайда туристік қамқорға хабар беріп, телефонмен, электрондық почтамен, басқалы WhatsApp бізде, бәріміз енді әлеуметтік желідеміз, бәрі сондай жағдай бар хабар алуға. Хабарласыңыз, және біз көмек көрсетеміз. Көшпелі туризм саласында қазақстандықтардың құқықтарына кепілдік беру жүйесінде қанша туристік оператор тіркелген, қаншасының лицензиясы бар, соның бүгінде нешесі жұмыс істейді? Ондай мәлімет бұрын ешкімде болған жоқ. Ондай мониторингті ешкім талдаған жоқ. Біз ондай мониторингті істедік туристік нарықта Қазақстанда. Және біздің мәлімет бойынша 2001-2016 жылға дейін Қазақстанда 1592 туроператорлық лицензия берілді.
олардың ішінде 700-ден астам туристік операторлар қазір таңда жұмыс істемейді. Жартысы лицензиялар тапсырған 200-ден астам туроператор, ол енді ішкі туризммен айналысады. Техана, енді қазақстандықтар ішкі туризм, Қазақстан бойынша туризм болып жүргенде, турист болып. Және 300-ден астам қазақстанда жұмыс істемейді, ну, приостановка деятельности дейді, оны ресми тілде айтсақ енді. Салық органдармен. Және 60 туроператор туристік қамқорда. Бұлар туроператорлар заңнама бойынша жұмыс істейтін қазір таңда. Және енді 60 туроператор біз күтілуде. Туристік қамқорға қатысатын. Асылхан Боранбекұлы, уақыт бөліп тұшымды сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет. Қымбатты көрермендер, сіздер эксклюзив бағдарламасын тамашаладыңыздар. Келесі жүздескенше.